Төтенше жағдай режимне байланысты Рождество мейрамы шіркеулерде тойланбайды. Православ дінінің өкілдері бұған түсіністікпен қарауға шақырды. Православ шіркеуінің қызметкерлері еліміздегі жағдайдың жақсаруын тілеп, халықтың амандығы үшін Құдайға құлшылық етпек. Олар республикадағы жағдайдың жақында түзелетіне сенімді. Шіркеу жұртты сабыр сақтауға бейбітшілікке шақырды. Дорогие земляки! Сегодня в рождественский сочельник. Солтүстік қазақстандықтар, сіздерді арандатушылыққа бой алдырмауға шақырамын. Жаңа жол күндері көшеге шығып, дүрмекке ерудің қажеті жоқ. Барлығымыздың бірлікте болуымыз маңызды. Төтенше жағдайға байланысты шіркеуде мейрам өтпейді, алайда әркім үйінде құлшылық ете алады.